Жаппай тосап жасау мезгілінде таңқурайдың орны бөлек. Әдетте бұл жидектен жасалатын тосаптардың денсаулыққа пайдасы аса зор екені бәрімізге мәлім. Бұрындары жидекті өзге қалалардан алдыртып жүрген сатушылардың базардағы сөрелері енді қаламызда арнайы өсірілген таңқураймен толықты. 2014 жылдан бастап біздің Ақтөбе қаласының аймағында, біздің жерімізде серіктестік Болат ЛТД таңқурай жеміс жидектерді өсіріппен айналысып жатыр. Ең бірінші жылы 2 гектар болғаны, келесі жыл, яғни айтқанда былтырғы ең бір 15 жылда 5 гектар алқапта егілген таңқурайдың. Бүгінгі таңда 16 жылда 10 гектар таңқурай біздің Ақтөбе қаласында өсіп жатыр. Оның екі сорты бар. Біреуі палана, екіншісі полька дейді. Былтыр бір жыл енді жеміс жидекті жиналған жоқ. Былтыр 5 тоннадай көлемде жиналды. Оны олар біздің жәрмеңкелерде өтіп жатқан жерде сатты. Қосымша оның біздің гипермаркет дүкендеріміз бар, Динамен Анвар, солардың ішінде сатты. Биыл да урожай жаман емес. Бүгінгі күнге жалпы жиналған өнімі 8 тоннадай болады. Соның 5-уын олар сатса, 2 тоннадай варенье пісіріп, 1 тонна кәдімгідей заморозка дейміз ғой, соған сақталып қалдырып жатыр. Қазір шаруашылықтың таңқурай алқабында тамшылап суару әдісі пайдаланылады. Бұл суды үнемдеу әрі өсімдікті күндіз-түні ылғалда ұстау мақсатында қолға алынған шара. Бұл істің басында 30-дан астам адам жұмыс істейді. Олардың арасында есту қабілеті нашар мүгедек жандар да бар. Бізде осы таңқурайдың екі сорты бар. Біреуі полка, екіншісі палана. Полка, палана деген сорт маусым айының ортасынан бастап береді. Сол сентябрь 42 айының аяқ жағы дейін болады бұл сорт. Бұл каждый түпте где-то 1 килограммға дейін малина береді. Бұл таңқурайдың ерекшелігі басқа таңқурайға қарағанда тәттілеу болып келеді. Сосын осы жергілікті таңқурайлар, местный таңқурай, басқа сорттар ол тез бітіп қалады. Бір 15 күнде сондай болады. Ол енді 7-ші айдан бастап 42 айының соңыра дейін болады, күн салқындағанша. Бұл таңқураймен тосап жасауда ерекшелігі, ол шекерді көп керек етпейді. 1 килограммға 1 килограмм қосамыз бұл сортқа. Тосабын жасағанда біз оны жумаймыз. Вообще бұл таңқурай жуылатын продукт емес. Біз холодильникке салып, келесі күні таңертең базарға шығарамыз сатуға. Күніге где-то 300 килограммдай сатуға шығарамыз. Польшадан әкелінген таңқурай сортының дәмі тәтті әрі жергілікті өнімге қарағанда сапалы болғандықтан тосап жасағанда қантты көп қажет етпейді. Бір келі польшалық таңқурайға тек бір келі қант қоссаңыз жеткілікті. Дәмді әрі көп шығынды қажет етпейтін таңқурайға қазір қалада сұраныс та жоғары болып тұр. Эльнура Мектебаева, Алтынбек Даутов, Арайлы таң.